Жасанды интеллект құрудың келесі сабағы бұл әлде алгоритмдерді жалғастырамыз, яғни сабағымыз реті бойынша 7-3 кластеринг. Жалпы машиналық оқытуды біз білдік. Алдында алдыңғы 2 сабақ бойынша, яғни нұсқаулық supervised learning деп атаймыз, сол жердегі бүкіл алгоритмдерді қарап шықтық. Ол бойынша мыналардың бәрін қарап шықтық. Енді біздің келесі алгоритміміз кластеринг деп кластеринг деп аталады. Ол кластеринг деген сөз, мынау unsupervised, яғни нұсқаулықсыз оқытудың алгоритмін бастаймыз. Бірақ соның ішінде біз ең әйгілі кластерингмен бастаймыз. Жалпы кластеринг деген өзі не? Кластеринг деген сөз, сізде бір кез келген бір мәліметтер болса, сіз ол мәліметтерді, яғни аты берілмеген болса, яғни лейбл қойылмаса, жалпы сол деректерді беру арқылы машинаның өзі сізге саралап, сорттап, оны ұқсастықтары мен жалпы группаға бөліп сізге айтып береді. Осыны кластеринг деп атайды. Кластеринг сөз жалпы бір сөзбен айтқан кезде ол группаға бөлу. Өзінің ұқсастықтары, өзінің типтеріне байланысты, ұқсастық не түстеріне де байланысты бұл бөледі. Осыны біз кластеринг алгоритм деп атаймыз. Яғни бұл unsupervised, яғни нұсқаулықсыз машиналық оқытудың түрі алгоритмі. Негізінен әйгілі, яғни көп қолданыста бұл біз білетін төрт алгоритм. Бұл бірінші алгоритм ол centroid models деп аталады. Яғни ол centroid models дегенде бұл осы алгоритммен жұмыс істейді, ол k-means кластеринг деп атайды. Келесі connectivity models деп айтады, бұл иерархиялық кластеринг. Одан кейін density модель арқылы жұмыс істейді, яғни density деген сөз тығыздығы бойынша дибискан, оны да өтеміз. Және distribution модель арқылы істейтін ол expectation maximization, яғни максималдық тұрғыда алу, қарастыру. Енді ең бірінші алғашқы біздің алгоритміміз кластеринг ішіндегі k-means. K-means деп өзі аты айтып тұрғандай, k деген кез келген сан, жалпы means деген ол орта есептер, яғни бұл means біз білеміз, орта саны, орта қашықтығы, орта саны, ортадағы негізгі мәні. Мысалы, біз білетін кез келген сан болсын, кез келген мәндер, яғни біз оны білмейміз, ол бізде ешқандай аты жоқ, белгілемеген, яғни лейблы көрсетілмеген. Мысалы, соны біріншіден алдымен мынау elbow method деген бар. Elbow деген сөз ол қол, яғни мынау қолдың методы осы арқылы. Осы бойынша біз біліп аламыз. Бұл жерде өзі k, мынау k1, k2, яғни k деген сөз қаншалықты кластердің түрі, қанша класқа бөлу, кластерге бөлу, класқа емес, кластеринг істеп жасау. Мысалы, қарап отқанда мына бүкіл мәндерді береміз. Сол мәндерді берген кезде мынау бірінші жағдайда бір группаға бөлу, екі группаға, 3 4 осылай 9 группаға бөлу. Яғни бұл elbow метод арқылы сіздің деректеріңіз қандай кластеринг жасап, қанша группаға бөлген дұрыс, қанша подгруппаға бөлген дұрыс екенін біз көреміз. Ол арқылы осы методқа салғаннан кейін, бұл енді Python тілінде барлығы бар, көрсетілген. Мен жалпы бір сыпыра көрсетіп өтейін. Мысалы, осы деректерді салған кезде аты жоқ, яғни ол ұқсастығы арқылы тексереді. Яғни бірге мүмкін ба? Жоқ, әлі мүмкін емес. Бұның мүмкін екенін қай кезде білеміз? Егер ол 1 деген саннан төмен болса. Яғни біздің жағдайда 1-де мына жақта ол 2 кеймен бөлетін болсақ, ол мына жерде ал 3 кеймен бөлетін болсақ, ол дәл 1-ден төмен, яғни 0.15-тің жоқ. Солай кете береді. Сонда біздің дәл қол сияқты мынау шынтаққа келген кездегі бөлетін жеріміз осы elbow point, яғни біздің негізгі кеміз. Кемізді табалық. Осы арқылы біз кейм мынауны қалай жұмыс істейді? Ол мынау мүсін сияқты, мысалы, бастапқы беріледі, сөйтеді де ортадан бір нүктені береді. Кез келген жерден нүктені алады да, сол нүктелерге әрбір нүктелерді қалған деректерді орта есептерін шығарып өтеді. Осы арқылы ол осы кез келген нүкте арқылы бөліп-бөліп қаншалықты қайсы нүктелер сәйкес келетінін табады. Сонда центроид модель деген сөз, центр деген өз сөзді айтып тұрғандай, орта центрін табу арқылы, осы нүктелердің орта центрін табу арқылы сізге кластерға бөледі. Яғни, мына жерде 3 түрлі класс бар, біз білдік, оны осы центроид нүктесі арқылы осы кластерға бөліп, яғни айтады, мына жер мынау класқа мыналар жатады, мына жерде мынау. Бұл ұқсастықтарын табу арқылы. Ұқсастықтары болсын, типтері болсын, жалпы ұқсастығы арқылы табу. Бұл жерде k-means. Енді келесі методымыз ол иерархиялық кластеринг деп аталады. Иерархия деген сөз өзіміз білеміз, яғни иерархиямен кетуі, жіктелуі. Бұл connectivity модель. Яғни connectivity деген сөз қосылу арқылы, қосылу арқылы.
Мысалы, бізде кез келген бір нүкте бар, яғни белгілерді P0-ден P6, яғни 7 түрлі нүкте бар деп айтайық, ол нүктелерді не алады? Нүктелердің қай, мысалы, бастапқы мына жерде міне, бастапқыда бізде мынанша нүкте болды. Осының ең жақын мәндерін бірінші ұқсастырып отырады. Осы мәндер арқылы кластерін табады. Яғни мына жерде қарап отырсаңыздар, мынаны ұқсас, мынаны ұқсастырды, сөйтіп тағы да кластер, яғни 3 кластер берді. Одан кейін мына екеуін ұқса біріктірді, яғни иерархияға, бір иерархияның астына кіргізді. Былай айтқан кезде, мысалы біз биологиядан айтамыз ғой, мысалы мысық болсын, арыстан болсын, барлығы мысық типті, яғни кошачий кошачий тип деп айтамыз ғой. Олар бәрі бір типке жатыр. Бірақ оның ішінде гепард та бар, мысық та бар. Оның ішінде тағы да сілеусін және басқа да мысық типтес аңдар бар. Осы иерархиямен кетеді. Бірақ түбінде бұл мысық сияқты бір класқа жатады. Бұл тол сияқты қай тип бір-біріне келеді. Мысалы, гепард пен там барс екеуі ұқсас болуы мүмкін. Сол сияқты иерархиямен кетеді. Көбіне бұндай сияқты кластерингді мен мысалы мен өзім қолданған бұл мысалы, мен экономикалық модель жасаған кезде мен әлемдік мемлекеттерді өзінің типтеріне байланысты қолдандым. Мысалы, олардың орналасу реті бойынша біріктіріп отырып, немесе олардың экономикалық жағдайы, яғни GDP-ге ұқсастық бойынша сол арқылы мен типтерге жатқызып отырдым. Яғни осы иерархия бізге қандай кластер береді, ол сізге көрсетеді қандай иерархиядан шыққанын. Бұл біздің екінші моделіміз, яғни connectivity модель, яғни қосылыс, connect деген қосылу болатын болса, бұл қосылу арқылы қарап отқаныңызда, міне, бастапқы тип 5 пен 6 қосылды, кейін одан осы типке осылар қосылады, сөйтеді де, мына жерде міне, нені тип кластерін жіктеген көріп отырмын. Мысалы қарап отсаң, мынау мен мынау қосылды, одан кейінгілерді, мынау мен мынау ұқсастықтар, мынау мен мынау ұқсас, сөйтеді мына жерде 3 тип, 3 кластер пайда болды. Сөйтеді мынау мен мынау біріктірді, 2 класс пайда болды. Мынау мен мынау біріктірген кезде 1 класс, яғни түнде 1 класс болды. Осыдан түсінеміз. Мына екеуін біріктірген, мына жерде класс, мына екеуін біріктірді, тағы 1 класс пайда болды. Үйсіп-үйсіп кластарға жіктеу. Так. Енді келесі әйгілі модель кластеринг ол DBSCAN деп айтылады. DBSCAN ол қысқартылған сөз, density based specialist clustering of application with noise. Бұл не деген сөз? Былай айтқан кезде мен былай түсіндірейін, мына жерге бармай тұр. Мысалы, сізде бір деректер бар, ол деректердің әрбір нүктенің өзінің радиуспен белгіленген, яғни шекарасы бар, шекарасы. Осы шекарадан айтады, мысалы, мынау шекарада, мынау қандай осы шекараның ішіне кіретін нүктеге әсер етеді, яғни осы шекараның ішіне кіретін болса, ол бір нүкте, яғни сол екеуі бір типте. Сол сияқты міне, мына жерде мынау шекараны, мына нүктенің шекарасына мына нүкте бар. Кейінгісі, кейінгі қадам осы нүктенің шекарасын қарайды, оған тағы жатқызады. Одан кейін мына нүкте, яғни былай қарап тұрсаңыз, мына жерде бірнеше нүкте, олардың шекараларын көру арқылы, мынау нүктенің шекарасы мынау, шекарада кіретін нүкте бір тип жатады. Одан кейінгі мынау, одан кейін оның шекарасын қарайды. Осы арқылы бір кластеринге жатқызып отырады. Бұған бұны істеген кезде бізге біз әрдайым нәрсені мынандай білеміз, біз нүктелердің радиустерін немесе оның минималды осы радиусқа кіретін нүктелердің саны керек. Бізге жазамыз, нері минимальный нүкте, яғни осы радиустың ішіне минимальный нүктенің саны кіреді, сол кезде ғана біз бір типке жатқызатын боламыз. Мысалы, енді мына жерде мен көрсетіп отқандай, әрбір қызыл радиус ол көрсетіп отыр. Міне, мына жерде неге көп көк болып кетті? Себебі мына мен мынаның айырмашылығы үлкен. Неге жасыл? Себебі мынау жасыл басқа типтерге қараған кезде алыстау. Яғни, мысалы, мына жер қызылдан басталды, айырмашылықтарын тексеріп келе жатыр, яғни бұлар бәрі бір класс екенін санап келе жатыр. Одан кейін қарап келе жатсам, мына жерде яғни мынаның бәрін жеткізді, бәрін тигізді. Енді бәрін есептеп болған кейін қасындағысын көрді. Бұл мынау класқа типке жатпайды. Осы арқылы мына жер шығады. Одан кейін мына жер, мына жер. Одан кейін мынау noise. Noise деген сөз бұл ешқандай класқа жатпайды. Ол ашып кіретін сияқты, шетте жатыр деген сияқты. Бұл да өте әйгілі алгоритм. Сол үшін бұл мен сізге көрсетіп жатырмын. Яғни теория жүзінде қалай жұмыс істейтінін. DBSCAN density model. Density деген тығыздығы, яғни әрбір нүктеге, әрбір радиусқа тығыздығы ретінде. Так, енді үшінші моделіміз, төртінші модель бізде EM кластеринг. EM деген сөз expectation maximization алгоритмі. Бұл distribution. Бізде негізі статистикада distribution деген нәрсе бар. Distribution деген сөз ол сол
жиынтығы, яғни нүктелердің жиынтығы бойынша айтылады. Мысалы, бізге кескелген, мысалы, біз енді білеміз, мына жерде екі түрлі кластерге бөлетін боламыз, осылардың жиынтығы. Мысалы, мынау айтып, бастапқыда екі түрлі жиынтық көреді, осының дистрибьютор, яғни қарайды да, осы жерде қайсысы. Мысалы, мына қарайтын болсаң, мына жерде біреу, мына жақта көп, яғни сәйкес емес. Мына жерден кейін жай-жай бөле бастайды. Бөлген кезде мынау біздің графикамыз бойынша көрсетеді, яғни алшақтатады. Сол кезде қарасаңыздар, мына жерде жиілік, мынау жиілік бір жерде, мына жердегі нүктелердің кездесуі ол бір жерде. Сонда бізге мынандай жиынтық береді. Егер мынандай қарайтын болсаңыздар, мынандай сияқты нүктелерді. Бұл жерде біз егер географияны қарайтын болсаңыздар, географияда жалпы географиялық карталарды қарайтын болсаңыздар, ең биік шын осындай сияқтығы көрсетеді. Яғни ең биік шын ол жерде көп нүктелер бар деген сияқты. Одан кейін егер қарайтын болсаңыздар, мына жерде 10 метр, мына жерде 20 метр, мына 30 метр. Яғни тығыздығы мына жоғарылаған немесе шыңдығы. Сол сияқты мына жерде мынанша, мына жерде мынанша. Осы арқылы ем алгоритм өте пайдалы. Енді мысал ретінде осы жерде бірнеше мынау біздегі болашақта өтеміз SkyKit Learn дегенге практика жүзінде көрген кезде осының дайын алгоритмдерін қолданған кезде, мысалы, мынандай бізде данныйлар бар, деректер бар, осыларды қалай кластерге бөлді. Мысалы, біз танитын мына жерде одан басқа да бірнеше алгоритмдер бар, бірақ біз өткен мына жерде DBSCAN ғана. Осының басқалармен айырмашылығы не үшін DBSCAN мынандай сияқты задачалар, проблемалар болған кезде оңай шеше алады. Мысалы, мынандай шеңбер бар, шеңбердің ішінде тағы бір шеңбер бар деп есептейік, осыны қалай шешеді. Мына екеуін қарайтын болсаңыз, мынаны ол жақсы шешіп жатыр. Мынандай сияқтында, мыналарда мысалы қателіктер бар болып отыр, бірақ олар басқа бір неге арналған жақсы болуы мүмкін. Сол сияқты міне мына жерде де бар. Мына жерде тіпті арасында қаралар, олар нойз, яғни ошибка ретінде. Одан кейін мынандай міне қарап отырсаңыздар, осы сияқты деректерді қалай және уақыты бойынша қалай тез жылдам шешіп жатқандығы. Мына 0.1 миллисекунд, доли секунд. Мынаны. Және мысалы мынандай төрт бұрышта ол бір ғана класқа жатады деп шешкен. Ал қарап болсаңыздар, мына жерде бірнеше кластардың түрлері. Егер уақыты жөнінен қарайтын болсаңыздар, мысалы, мынау сияқтылар ерте, ең жылдам тез жасайтын алгоритмнің бір түрі. Сол үшін DBSCAN қазіргі уақытта өте көп қолданады. Бүгінгі сабақ осымен бітті. Яғни біз бүкіл алгоритмдердің қарап шықтық. Ол алгоритм негізгі екі сабағымыз бізде нұсқаулық арқылы оқыту, яғни supervised learning арқылы оқытып, біз оқытып шықтық. Олардағы алгоритмдер қолдандық, регрессия, классификация деген сияқты. Бұл жерде лейбл қойылу арқылы ат қойылу. Кейінгі біз осы бүгінгі өткен неміз 7-3, ол кластерін ешқандай да бір аты берілмеген, лейблы берілмеген, сол арқылы өзіміз бөліп ату, яғни ұқсастық арқылы типтерін біріктіру. Біз неге келесі алға reinforcement алгоритм өтпедік дейтін болсақ, себебі reinforcement алгоритм бұл мынау біз өткен алгоритмдерден өзгеше. Яғни ол жерде жеке бір агентке арналған алгоритм бар, ол бәріне ұқсас болып келеді. Оны біз кейін егер өтіп жатсақ, кейін практика жүзінде көрсетерміз. Әзірше осы. Енді келесі сабақ бізде deep learning, яғни тереңдетіп оқыту.